Күнің to you, туған күнің to you, туған күнің, туған күнің, туған күнің to you. To you несі? Жаным, сен есіңнен шығып кеттің ба? Туған күнің құтты болсын. Йо, бүгін 31 ма, не? Қос 20-ң құтты болсын. Қызыл халат киген Айжамалыңнан қызыл Жигулиді қабыл ал. Ә, жездуха, жумайсың ба Жигулиіңді? Шынымен ба, я? Е? Еркекше деңдерші. Ә, еркекше, саған алдық. Шынымен ба? Е? Ә, отырып көрсең. Отырып көрсең. Рахмет, рахмет. Отыр, отыр. 40 көдік тартақ қойсың. Зор ғой, Зор ма? Негізі бар ғой, басында джип аламыз ба дегенбіз. Бірақ сен Жигули жақсы көргеннен кейін осы Жигулиді алдық қой біз. Ой, джипті де жақсы көремін мен. Ой, сорлау, ол джип деген көз лайықты адам болады да. Иә? Сен таза Жигулиге лайықты адамсың ғой. Я, ол джипті сен асырай алмайсың да ғой, бензин таба алмайсың да оны сен. Ой, газ қойып аламын ғой. Түші сен. Тоқан ешкі мен сұрайын деп сақалынан айырылыпты деп. Зор, зор, рахмет. Құтты болсын. Құдай ұрсын десе. Құдай ұрсын. Жездуға, ол болма. Бұдан да зор көрсететін нәрсеміз бар. Не айда.